Gündü taptallah kergenin, gün kübey iyelerin, eyağıstey beyler ebelerin, kosebelerin, tıl üle bedereğinem, ısısırız kulturatın duygunam, politiçeske represiye sertibede, durubi xırıstabılın bedereğine, tahtalığın ıtık külün oluqtoğu, Lidiya Ivanovna Tihanovanı, doğulun sağın tımtıçı tılbı törgüydü gübülüğünün üren ködün, iz sürahtan ağırdeliler, iyiler tılları kineğe ederler. Gündü yabit. Jordan'dan taqsasıl Dorobiya Xırıstabılıgarı sesterinen ülelebit. Oluğun tuqarı kulturay getigar kıttan, Luka Nikolayevich Turnin salaltatınan, Qumsşuttır ansambılların kıtta, tığınçı 905'en sette ılaqa, doydu teber sürağar Moskubağa, kolonnay zalga kıttığını ılan kelbit ütüleqin. Күн курдук амарак саналак ийебит. Бийги тоспутугарак саабат каһамнын, эйага сыгынын болгомтон, өйбүл терек боларыңын барга мактал бутун дердебит. Багарабыт эстебет эрчими, үтү сана үтүменин. Өссө даганы чеген чепдик сырыт. Аймак жанын салас тапталларын, сеннерин, кос сеннерин, миннигес мичардерин эңеринен үйрө көтө огунну колордин алгыспытын анынды диллер бары үтүүнү кытта. Кергене ытык көлтен Жакускайттан Новосибирскайттан Америка Колбоктак штаттарын Сан-Францискотуттан оголоро кийиптере күтөттере сеннере кос сеннере. Күн сирин көрдөрбүт күн күбей тапталлах ийелерин мелжи миннигес кехилех эйгас эбелерин кос эбелерин Нюрба корулатын олоктоого Аграфена Гаврильевнаны Ağuhun sahınan ititik istinglik gaddeliler onna bu kudduk etediler. Behege ehigin mumura suak taptıybıt, sügüriyen turan maktanabıt, behege taptalbıtınan kınattanan, jollak çegeyen çebdik bol, kündük ehibid diyen, taptal isting tılların etediler, oğuloro, kiyitlere, kütüetlere, siyenlere, kos siyenlere, baltılara, bırata. İstinlik sanır gündü cüegelerin, Nürbaluğun korulan ehiliyegin oluqtuğu Agrafena Gavrilyevna Nikolayevna ağıvan sahınan istinkten istinlik ağırdeliler gün serin barı keretin keneğe anılır. İhirek tıllarınan barammat mahtal bütün eyeğe edebit. Oğulurun, senlerin, kos senlerin, çugaz canın, cüegelerin taptalları garubuttanan uğun üylenerger, çegen çabdik sılcan, süsker geri, süyakar süge sılcar karbağarabıt. Bu kurduk kuruk üyere kötü, sübe ama boğala sırıttan esitin eğardelerin kündütük sanır kehilerger ederler cüegelere. Serin kırdır büt mini attı bar rütün bar bolu algın eratin olatı olum bigin bigeti. Katın tohbotun
Күн серин көрдөр бит. Мен тапталлах ием. Атты бар өрүтүн бар болу. Ал дин өрөтүн улаты. Олоун биги биге Үйе қалымаға олырор күндетік саныр бұраттырғыр Петр Николаевич Третьяковқа ағылын сағын томтойы толыры жару күнінен әғарды әйіғайын әтәлілер. Ұяғыз саяғы сығының, үтімен үтіңгін әжейін Мария мұңыра соқ мақтанар. Оғылырың сылас тапталырғыр, сенлерің менгіз мүчәрдергер ойдаран үйен ұхатын, ғыры ғылласпатын, жол сұргу, тосқойдың ген тоқ бар-бар үчігейі анылылар әжейдері Евдокия Өлегі көлтен, Мария Джакускайтын, Тимофеевтар Джакускайтын, Третьяковтар Сердловскайтын. Таптыр ытыктыр ағаларын, әхелерін, қос әхелерін, нехелек бочотта олоқтоғы ысысыры сүйрегіритін туйгуна, РСФСР тетін қағайстотын туйгуна, сақа ысысыр, үрдікі сәбиетін онына сақа сірін президенін бочотта грамматаларын қағайына, нехелек үйрек салатын медицината, педагогическі үйлі онына ұспорт бетеріне, Петр Николаевич Третьякову ағуғон саан туылар өрігөйді күнінен, İş sürekten taksar istin tıllarından yüren kötön duran eğerdeliler. Endiki de tüger kırca diyeni kıydan, ığırı diyeni bilbekke, beyeğin körünen, etenge atakkar dugunan, oğulorun siyenlerin yollarına kınattanan, etenge sıcargar bağarabıd. En biyeğe amarak sıhığının ütüye sanan, küs, köme, sübe mabuğlarıgar sügürüye, mahtana sanıgı diller. Piotr Nikolaevich'ke istin eğerdeni kıtarı oğuları kiyite, kütüete, siyenlere, kos siyenlere, çugas, jono. Кебейтін түріттәғ мирней арғылағыр олырыр үлі спорт ветеріне, тұстуға ұстол теннігігер ұлыз өріспүбілікі қас дөтігіліғ чемпионы, ұлақан чекірген тапталлағ аға бағылыға Иннокенти Семенович Алексеевы өрігөйдәғ бүлөйінен әғірділен тұран бары қағымнетін ігін мұңыра соқ мақталманытын ерділер. Өрілің күнің сетігілерге ұғойдың, күнгі күдәғі әптін. Олоқор сырдық сана әресі жайдын, тулалық әйгеғар байталым барғары тұруқтынден кен тұттар қолығырыңыздар кейлергер әтелілер кергені кіргіттара күтіеттері сенлері онына қосиені. Күндітік саныр кергенін тапталлақ ағаларын әйіға сәхелерін қос әхәтін үйе бүліттен түрітті жүкізгай құраққа олырыр Россия нұрутын үйрігілейтін туйқына, Сахарис бүлігетін үйрігілейтін үтілі әхүлі әті үлі бәтері әне
Геннадий Васильевич Кононовы сеттун би сантом точут улбутнан үйрін күтін туран истингнике гадделен баға сана бастыгынан ыллар. Эн Сахасударсыны университетын физико-математическая факультетын бүтерен үлігін математику чуталынан сағалан, әдір састаққар орион үрігіретін салатын сәбересейнен үлілен баран салғы коммуниз болаңын чағыбаққа орион арас тәрілтілергер салайыр үліға, бүтін ұлығы салайы күрдік ұстық әппетті құлыға үтес обастақты күлелі әбіджонтон бейдестері боларғынан кен тұттавыд. Қалың қаққа суын бұрды болар кейбетігер, бейгі тұсқұдығар ақсават күхімнің ехін мұңыры суық мақтанабыр. Чеген чәбдік дұру бияланан, әдерді әрчімненен, сыла сығыңынан үтеу сөбеғінен, арчылы арангатчылы сырыд ден алғығыбыр. Ухун жолло қолығы бағарабыр ден, кәрені кәрәхлілер, кәргені, оғылыры, сиендері, кейті, күтветтері. Алас бар дием мен, ағабын саната, арыма тит мағы, куғамын ос күйдум, чанчығым күл күрдук, күкер битті болар, мен кыра оғолу, кенене соқты. Мен нағам оттығу тоғым суығыға күн бүгін сүрәғи миттәрі тардыға қараңа да күнге сандарар соға мұнарғына қылғып өнсір бақтыр мұнарар күннер бір сана бар мен ағам тылара иілер құрудықтар сүйбәте амата құтылар құлдақ бар амарақ саната дұғабын осқұта Нағам оттығу тоғын суығында күн бүгін сүрәғи миттәрі тардыға қараңа да күнге сандарар соға мұнарғын ақа ғылықпын сұрда Oh,
Kırılıp pınçır tata Min nağam Ытыктыр таптыр кергенин агаларын эхелерин Николай Николаевич Пономарёву боливары Сеттун Сантулар өрүгөндө хүбүлүйүнен ис сүрэхтен сақалы сайгасты кайхаллыйлар. Олорын келбитологун ухун суулугар түрдүн тогуз сылустата ырахтан чагайбакка, тымлыктан толлубакка, сыластан саллубакка, энкили суок суоппарынан үлелән келбиккин сыяналыйбыт, киен туттабыт. Ебетінен Аксинья Светлановналыын түрдің бес сұлыстаты ән міндіхен ұлықан жоллоқ ұлық туғылары болағын. Әхәбет үлетін сетігілері Чүрапчор үйінің үстігілі чемпион суаппара, үлін әңір бес сілхоз техника суаппардырын күректейдің бес түгілі үккіс местілері ВДНХ путевкатынан тәрілттетін бочуатын кенгетігер кейбеті. РСФСР тетін қағайстытын тұйгына, бастықы кластақ аварияты суық үлі бастықы степіне, 12 спетилетку ударыныға, бам тұтуытын үліғы келбиенін ехін, бочуаттақ үлі бетерені, чүрапчулуғын сайдыытын ехін үхі степенне әхметелерді. Сақы республикатын транспорын үтілі құлғеті, автомобиліне транспор бочуаттағы, пашотный дальнобойшик, чүрапчулуғын сылан кытанақ нәхелектерін, Сақа республикатын ытып сүйбе бочуаттағы знақтарда. Оғылырғын сенлерген ұлатынларан кенелер тапталларынан ұғыттанан чеген чәбдік бұл, үліға көғілі әтчебет сүйбе әппет, үйен тұқары жолла қолықтын, барытығар үрдік сетихилері дейін таптал-мақтал херақтыларын анынлар кергені оғылыра кейінде сене айсын. Усалдан улугун дүпсүнүттен төрүттөк катас улуктугум Сакыр Республикатын тытын кайыстыбатын бетерене Россия тытын кайыстыбатын грамотатынан наградаланмыт тапталлах күндү кергенин агаларын эхелерин кос эхелерин убайдарын Фёдор Михайлович Сивцевы Сеттун сагын толбутунан ирахты кагардылан кен туттар кегелерге тол барбары үчүгеи сырдыгы үтүүнү анылар Орто дойдуга ытык аналгын толорон, жаныырдаг үлехит, семей, жоғын мааны майгыгынан, бар жанытыкта болын ылан, үйлән нәхтергер үтүү қолобур боларгынан кен тоттабыт. Бүйгі тұспытугар кағамның болғонтың ен барға мақталдытын, баға санаабыт астыңын тердебет. Үтүекен кейбет, чегенлік сылжан, олыққы жылуыргынан, сүйбе ама, күйіз көме болан, чығыз жоның аймақтарын, доғыттарын сала сығынларығар ұғыттанан, әтенге нирбатчы олырден үтүені түстілдер кергені Галина Афанасьевна. Күйіға сенлері күтүете, қос сені онына білгі түрәдіттіре. Күндітік саны рубайдарын әхелерін Николай Григорьевығы 6-5 сан толбы жоры күнінен істіңдік әғаддалейлер, үйрінік сетер ейлі ақтылыры тердерлер. Бағарабы тәйеқі чеген чәбдік тұрғы санабытың сатанның, тұппытың тұбыстың, өсіді өрсыларға жолу ақтық олар, таптығыбыт, ақтабыт дейін, іс сүріқтен әтелдер амматтан біргі түрі бүттірі, сен бұраттара, балыстара, сенлерім. Амматтан төрүттөк Жакускай коракка олорор күндүтүк саныыр кихилерин, кергенин, амарак агатын, эхетин, кос эхелерин, күтүөттерин Николай Григорьевич Аммосовы 6-15 сагын толор үйрүлөк үгүлүүн күнүнөн үйөрүн көтөн туран истиңдик агардалилер уонуна букурдук этелер.
Николай Григорьевич тыынча 1901 жылдагы Саха государственный университетин омук салатын бүтөрөн баран, таттыл угун чымнайтын, аммал угун чапчылганын, үйе билүү улугун осколаларыгар омук тылын учуталынан айымнылаактык, үтүү собастаактык үлелен, тесирин оголоругар омук тылыгар интриги үескеп бите. Келин үрэппи тоголоро үрэхтэг жан болан, олоққа эреллэхтэг үктэнэллэрэгэр олуқ урбута жан мақталын ылбыта. Биге егинен кен тоттабыт, ытыктыбыт, олус күске таптыбыт. Күнді кейбіт, ән аттыгар кере эрекек келестін, үтүе эре үмүрістін, ил эя эңердестін. Ән тускар жол соргу тоскойдун, чеген чабдик тұрлыба ера бол. Ән биеқа істің сығының, кығамның, өйөбіл, үз кімі боларыңын сүйіқті бәбі түгіруен тұран мақталбытын әдәбіт. Биге чугас жонун истинг сыгымдыгар тапталбытыгар уйдаран өссөдө огонлук олорогор багара биткен тоо бар барычугеге анылар жукускайтан кергене нюрбаттан огота аял жигергене үйе билүттен иякынна аймактара. С 70-летним юбилеем поздравляют Августу Афанасьевну Слепцову. Желаем в этот юбилей как можно больше светлых дней, чтобы вы почаще улыбались и никогда не огорчались. Пусть все сбываются мечты, чтобы счастливой были вы. Пускай жизнь полнится добром, любовью, светом и теплом. Самыми искренними пожеланиями дети Светлана, Степан, внуки Владислав, Вячеслав, Тимур, Елена и зять Саян.
Nurbuluğun günde de arangastağır olurur istinlik taptır künkübey iyeleriger, eyağız ebeleriger Margarita Nikolayevna Korbokova'a 6-15 sahın tolbutunan iti istinktillardağ ağırdelerin ıdanlar oğuları siyene bir götüre bittire kütüettere. En istin ütüye sanan, atıq sağını soğuk kümün, örü bihe kanır kıhamnin hin sergit iye sügürüyen duran mahtanabıd. Бағарабы дейіқі қақсат тілгі қары итарбат қытанақ дұру бияны, ұғын жол доғуғылақ ұлығы. Амарақ сүрағын сылаға намырабатын, бұға санан барыда туылдың келлер Маргарита Николаевнаға. Дорогого любимого отца, мужа, дедушку Алексея Ильича Мухоплёва, жителя наслега Быковский Булунского района, горячо поздравляют с 65-летием. Хотим пожелать тебе бодрости духа, здоровья, мудрости и благополучия. Будь самым счастливым мужчиной, у которого много заслуженных званий. Лучший муж, замечательный отец, удивительный дед и верный друг. С наилучшими пожеланиями жена, сыновья, невестки, дочь, зять и внуки. Усалдын комстагыттан төрөттөг таттылуугун ытык көлүн олоктоого күндү мааны кийиттеригер саңастырыгар Саргылана Павловна Спиридоновага үбүлүйдө күнүнөн истин ийилер агырдаларын терделер. Бейен ырас собаскынан, мударай өйгүнөн, үлөгүнөн камнаскынан тохтагыр да үрдүк үтүү колобур болаңын. Олугун кергенлере оголорун үтүекен жан боола үнөлдеригер олукурдун. Бағарабыт кере мағаны кейі бітігер сақал мағаны кытанық дұру бияны, үлігар үрдіктен үрдік сетихилері же кіргенгер әтенге болуыны. Оғыларым сенлерін сетихилерінен тапталдарыгар ойдаран олығын ұргығынан Яков Николаевичтын жылуақтық, ұлғылақтық оларым ден баға саналарын әтелілер әғірдені кітары. Кергені Яков Николаевич бір көтір әбіттерін же кіргеттері Мочкиннар, Самсоновтар, Лазаревтар. Thank you.
Поздравляет с замечательным юбилеем любимого, самого лучшего мужа, папу, дедушку Никиту Анатольевича Кутугутова. Сегодня тебе исполняется 60 лет, но это для тебя совсем не возраст. В первую очередь хотим пожелать тебе самого главного. Конечно же, здоровья и долгих лет жизни. Никогда не старей душой, пусть прожитые годы будут для тебя богатством, а мы всегда будем рядышком с тобой. Желаем уважения и понимания, достатка и радости, больше улыбок и солнечных дней. И пусть для грусти не остается времени. Искренне желаем, чтобы ушедшие годы стали не отметкой возраста, а всего лишь стажем мудрости и опыта. Пусть рядом с тобой всегда ходит удача, пусть для тебя постоянно светит солнце счастья и добра. С любовью, жена, дети, зять и внучка. Қаңғыс ұлығын ұлықтығым үйе бүліттен түріттәк күнді кейлерігер, тапталлақ кергенігер, күн күбей иелерігер, амарақ әбелерігер, Розалия Дмитриевна Прокопьеваға, алтон сағын толбыт үйрілік күнінен, үз сұрақтын әтелілер иелік тылларда әғірделерін тердендер. Барабыт кен тұттыр кереманы кейбетігер, барабыт тапталығар ұғыттанан, сыла сығымытығар сылымнан, оғын жоллоқ ұлығы ұлырыргыр. Үгіс сылларға бұқұрдық, түлен мечілен, бейгіне өрді сылдарғар, мәлже жәген жәбдік дұрубай боларғар. Тулалыр әйген күнне қаллан құрдық, әргетчі сырдық, ұраз болын, бағар бұтын барыда толын, сана бұтын сатанын. Әйеға күн сіргер бар бары үшілейі, кәріне аны өткен әғардәлерін тердәлілер, кергені Павел Еремеевич, оғылары кейіптері, күтіліптері, сенлері, онына аймақтара. Күндіттен күнді оғылырығар, балтылырығар, әдейдірігер, бүлі баппаға айтыттан түріттәк, Дария Семеновна Карякинаға өрігөйдөк бүліүнен бейін саң томточы толбутынан еті істің әғаддәлерін ұталылар. Бағарабыт кереманы кейбітігер алмас күндік күтанақ дұрубияны, бай байлыға толығы, жекіргенгер жолы сорғыны, оғылырың сиенлерің чугаш жының тапталларығар ұғыттана сырыт, құрук үйірі таптал әйәргістақ қынаттана сырыт, беге әйгінен кен тұттабыт оғылырың сетихилерінен, кей бұ сірге төрен бетін ұтық иеғін төлен кәнчәрік жаттанан самай жоллақ кейатын сүгер. Әлбек оға сен тәние тұрдын, алғыстақ болдыңнар, жоллақ болың, борты дойдуға, күрік әйгін онына жекіргенген арылатыннар, таптал, әрел, итәғәл. Ден дуаны долғытары сүрегі сып-сылас иеінен толырыр, истинктылар әтелілер, гүлі үлбенетіттен иеті Марфей Гуровна, Жүкускай Кураттан, Өлөнтен, Горнайттан, Баппағайттан бірге түрі біттірі онына кеділер жекіргеттірі. Күн күбей иелерін, әйіғістей бәлі әбелерін, бүлі ұлығын қырғыдай сәлейінетін ұлықтығым Дария Семеновна Карякинаны бейін салстағы бүліінен үз сұрақтырыптен үйерін көтен тұран етейтік істіңнік әғірделейлер, таптал тылларын долғуян тұран әтелілер. Санаабытың сатанан, толқойдаабытың тобылдан істін, түбіктердәғ өлің үті өтіміктердәғ болуқтын. Үтчатың сылас тапталың, сенлерің меннегес мүчәрдерін, сүрәққыр бұрғыр еңерін, оғын жоллағы олықтын. Сүрәғың аңарын күтті өйдіғін, өйіғін, әйедімнәқтік сөттес бүтінен оларыр күтілер бағарабыд. Оннығытың той бүтін болар бүтігер, мәлжі күйіз көмі, өйебіл, терек болағыд. Әйгі бар болаңыз бейге, бейге таға терек тәқпет, еңнекеге әрелі әқпет.
uyağız sayağız sığınıt, ütümün ütüyüğü deyin sübürüyen duran mumura soğuk mahtana bütten algız bastığının anılılar, əğarıda erik deyin edeller, kariyerden olağan kıyha barikka kergeninen, üyehe bülütten aytalina ona Nikolay kariyakettir, Jukuskaytan kıyha mağrıfa, kırı olatları keskel onna Erkhan, senlere sona Amina onna Aygılan. Sağarın, sinker bolan.